Берекелі болсын, балаларыңыз еңбегі сөйлеп кетсін. Әмин. Биыл біз алғашқы болып президент тапсырмасымен мүгедектігі бар адамдарға арналған осы Қарағайлы ауданында 150 орындық заманауи орталығын аштық. Келешек бекітілген кешенді жоспар бойынша бізде Семей мен Аягөзде 150 орындық тағы екі орталық салуды көздеп отырмыз. Жалпы облыста балаларға, олардың біліміне, дамуына ерекше көңіл бөлінеді. Открытие этого центра аутизма для нас, конечно, очень своевременно и нужно, поэтому мы хотели поблагодарить, я лично хотел бы от себя лично и от родителей таких, особенно деток, хотел поблагодарить фонд Булата Утематова, который наше предложение поддержал и открыл такой прекрасный современный реабилитационный центр.